Ал Керней ауылының әкімі қаршадай баланы өлім аузынан аман алып қалды. 4 жасар бүлдіршін тереңдігі 5 метр ашық жатқан құдыққа құлап кеткен екен. Кішкентай Санжар көп мөлшерде су жұтып, бүгінде ұйқысыдан ашарлапты. Ал құдыққа жауапты мейрамхана өкілдері шұңқырды тек оқиғадан кейін ағаштармен жауып қойған. Оқиға осыдан тура бір апта бұрын Ботақара елді мекеніндегі мейрамхананың маңында болған. Тойға жиналған жұрт көз алдымызда ойнап жүрген 4 жасар Санжардың санаулы секундтарда ұшты-күйлі жоқ болғанын байқамадық дейді. Қаршадай баланың кәріз құдығындағы суға тұншығып жатқанын Керней ауылының әкімі Төлеген Іргебаев бірінші болып анықтаған. Суға тұншыққан бүлдіршіннің шала шыққан даусын ести сала шұңқырға секірген мемлекеттік қызметкер оны су түбінен әрең алып шыққан. Кәріз құдығының ішінен су шығып жатыр. Содан кейін барып қарап қалсам, ішінде бала жаңағыдай батып жатыр екен. Сосын кәріз құдығы енді қатты терең деп ойлаған жоқпын, ішіне секіріп жылдам көтеріп алып шығайын деп. Барсам кәріз құдығы тереңдеу екен, содан ең бірінші қолынан ұстап өзіме қарай тартып алдым да, аяғыммен тіреліп жаңағы ішінде кәріз құдығының кольцоларынан соның ана тіркескен жерінен саусағымды тығып ұстап тұрып, сосын көмек шақырдым. Ал ажал аузынан аман қалған бүлдіршін абырой болғанда ауыр жарақат алмаған. Жақындары оның тек көп мөлшерде су жұтып қойғанын айтады. Оның үстіне оқиғадан кейін түнде шошып оянатын болыпты. Өте шошиды, өте бала ғой, күндіз ойнап жүре береді, есіне алмайды. Өте ұйықтар кезде кішкене сөйлеп, мама кетпеш деп, мама айтады. Менің қасымда болшы кетпеш деп, сосын сізге болайын. Түс көреді ма, білмеймін деп, кішкене сондай ұйқысы жаман болып жүр. Айдана Сапатаеваның айтуынша, кәріз құбыры шу шыққан мейрамханаға тиесілі екен. Сөзінше, бұған дейін ашық жатқан құбырды жауаптылар ағаштармен тек оқиғадан кейін жауып қойған. Ал баланы құтқарып қалған 33 жастағы Төлеген Іргебаев Керней ауылының әкімі болып, жарты жыл бұрын ғана тағайындалыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нартай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.